Алмастарым, құрметті оқушылар. Біз разборды бастаймыз. Так. Part B-ге келіп жеттік. Бір жерде, бұл жерде бірінші біз словары көз жүгіртіп шығайық. Алда уақытта қолданатын словарлар мен сөздіктер бізде алдын ала жеке берілген және осы сөздіктер бізде мына жақта бүгінгі разборымызға түседі. Ал сіздер қазір дәл осы видеоны тоқтатып мына барлық сөздерге бір қарап көз жүгіртіп шығыңыздар. Оқып әрқайсысын. Ал енді біз сөздермен таныс болған болсаңыздар текстті разборды бастаймыз. Жақсы, олай болса. Part B. Текст 1. Біз де білеміз, всегда айтам, бірінші маңызды нәрсе тексттің темасын, яғни атауын оқу, иә? Себебі сізге текстің атауының өзі алда уақытта не туралы әңгіме кететіндігі жайлы біраз ақпарат береді. Бірінші текстте бізде секуая деп аталып жатыр. Енді секуая не екенін білмеулеріңіз мүмкін. Жақсы, секуая деген несі ағаш бар, иә, білесіздер. Немесе бұл жерде қандай мағынада келіп тұр? Қазір бізде бірінші не істейміз? Сұрақты оқуымыз керек болды, иә? Жақсы, сұрақ қандай? Бірінші сұрақ: What word best describes Sequoia's early life in the eyes of historians? Yeah? Yani bize what word dediğimiz, yani kanday söz, ya what dediğimiz söz bize niye de botarlat demişse kanday de botarlat, yani kanday söz en jaksı sipattaydı Sequoia'nın ertedegi ömirinde, ya in the eyes, yani közünşe, kimin közünşe? Historians, yani tarihçilerin közünşe Sequoia'nın ертедегі өмірін қалай сипаттайды, қай сөз сипаттайды, иә? Sad, көңілсіз, яғни грустный деген сөз ба, немесе exciting, яғни қызықты деген сөз ба, немесе unknown, белгісіз деген сөз ба? Енді бізде білеміз, не істеуіміз керек, кілт сөз арқылы табуымыз керек болады. Бұл жердегі кілт сөз деген не? Кілт сөз дегеніміз бұл жерде ерекше сөз, маңызды сөз деп айтуға болады. Бұл жердегі негіз болып отырған сөздер қайсылар? Бұл жерде негіз болып тұрған сөздер early life, иә, Sequoia's early life ne? Негізі керек нәрсе бізге осы ертедегі өмірін, яғни және тарихшылардың көзінше қалай. Кеттік, іздейміз, көз жүгіртеміз. Міне, early life деген сөз тұр. Сөйлемді бізде көп оқушылар байқаймын, осы сөзді тапса сол нені ғана оқиды, иә, сол жерді ғана оқиды, сол сөз тіркесін ғана оқып асық белгілеп кетуін көзі кетіп белгілеп кетіп жатады. Жоқ, біз не істейміз, сөйлемнің соңын және сөйлемнің басын біз осылай белгілеп аламыз. Сондықтан содан кейін барып біз весь текстті оқимыз, сол кезде шығады. Бір жерді оқып қателге боялдырып отырмаңыздар. Кеттік, бізде басынан бастаймыз. Міне, сөйлем мына жерден басталады. Virtually nothing is known about Sequoia's early life. Иә, ештеңе анық емес дейді Sequoia-ның ертедегі өмірі туралы. Яғни nothing is known дегеніміз белгісіз деген сөз. Ал мына unknown дегеніміз мына си соған сәйкес келеді. Міне historians, одан кейін сөйлемді оқиық, себебі историктердің несі бізде мына жерде тұр сөйлем бойынша. Some historians believe he grew up in Tennessee. He was most likely abandoned by his father, who was thought to have been a fur trader of scout for George Washington. Да, бізде қараңыздар, мына жақта жаңа ақпарат шығып жатыр. Жалпы мына жерде сіздерге дәл осы текстің басын бірінші сөйлемін оқуға кеңес беремін, себебі бұл жерде біз секояны ағаш деп білеміз деп айттық, иә, секоя, бірақ бұл жерде басқаша әңгіме өріп жатыр. Бұл жерде скорее всего адам. Басын бірінші сөйлемін оқып көрейік. Sequoia was a Cherokee silversmith, иә, яғни Cherokee silversmith дегеніміз, яғни күміс
зергери, яғни жалпы темірші деп айтады, немесе сондай ұсталар, сол сияқты мына күміс ұстасы немесе жаңағы зергер, күміс зергері болған, я Чироки, жаңағы Секоя. Who invented the language known as Cherokee syllabary? Яғни ол кісі бізде invent дегеніміз не? Ойлап тапқан, я, ойлап тапқан, тіл ойлап тапқан екен, жаңадан тіл ойлап тапқан. Noun деген белгілі қандай? Атпен белгілі Cherokee syllabary деген атпен белгілі жаңа бір тіл ойлап тапқан екен ол. Енді яғни бұл бізде адам екендігі туралы бізде ақпарат пайда болды. Енді мына жерде тұр, бізде Секояның өмір туралы нақты бізде дәлек жоқ, яғни анық емес. Some historians, то есть бірақ кейбір жаңағы тарихшылар, тарихшылар сенеді, я, тарихшылардың көзінше he grew up in Tennessee. Ол Теннессиде өскен. Жақсы, және he was most likely abandoned. Ол скорее всего abandoned дегенде тасталып кету, я, яғни тасталған. Ол өзінің папасы, by his father, яғни папасы арқылы тасталып кеткен. Яғни папасы оны тасталып кеткен деген бір нені айтып отыр, я, пікірді. Тарихшы. Who was thought to have been a fur trader of or scout or of for George Washington, sorry. So, яғни папасы туралы ақпарат айтып отыр, мына жақта папасы немен айналысқандығы. Who was thought to have been fur trader. Fur trader, fur дегеніміз жаңағы шерист, иә, жүн трейдер, саудашы, сауда, жаңағы жүн саудасымен айналысқан, яғни папасы шер саудасымен айналысқан болуы мүмкін. Яғни сол сияқты жалпы айтылып жатқан Чероки жас кезінде тасталған бала, яғни папасы тастап кеткен деген не айтты. Ал енді біздегі сұрап жатқан нәрсе, сұрап жатқан нәрсе historians, яғни eyes of historians, яғни историктардың көзқарасынша оның кезіндегі өмір қалай болды деп отыр. Яғни unknown деп белгілейміз десек, ол жоғары жақта жазылған. Бірақтан да тарихшылардың көзінше ол unknown емес, белгісіз деп айтқан жоқ. Тарихшылардың пікірінше ол сәт деген вариантты белгілейміз. Неге десеңіздер, жаңа айтылған тасталған бала болғандықтан ол көңілсіз, яғни көңілсіз болғанда қалай, мұңды дейміз, көңілсіз дейміз, бір жалпы несчастный случай дейді ғой, несчастный, иә, сондай дескрайбер жасалынып тұр жалпы текстте. Жақсы, түсінікті болды ғой, иә, әрі қарай кеттік. Әрі қарай Sequoia was a Sequoia болды. Кім болды? Кешіріңіздер. Sequoia болды. Goldsmith, silversmith, painter. Яғни Goldsmith дегеніміз күміс зергер, ой, кешіріңіз, алтын зергері, алтын ұстасы, күміс ұстасы және де художник. Кім болды? Бізде, иә, міне тұр, дәл бірінші сөйлемде бізде астын сызып қойсақ болады. Сонда бізде дұрыс жауап silversmith, иә. B. Жүрі, Smith деген сөзінің өзі негізі ұста дегенді білдіреді, иә. Осының темірге байланысты, металға байланысты нелер сол қолданады, солай айтылады. Кеттік әрі қарай. In Sequoia's alphabet, each, яғни Sequoia алфавитында each, әр, и мына жерде сөз түсіп қалған, мына жағына had a special character. Біз мына кілт сөздерді, кілт сөз бұл жерде alphabet, иә, сосын барып special character деген сияқты сөздерді іздейміз. Бізде бағана мына жерге дейін көз жүгіртіп қойдық, бізге таңыз текст, әрі қарай іздейміз, бастан түсудің керегі жоқ. Әрі қарай іздеген кезде бізде алфавит туралы мына жерде басталды. Жаңағы Секояның алфавитінде алфавиті 12 түк, яғни толығуы, толықтырылуы 12 жыл уақыт алды дейді, иә. Аха. Міне. Мына жерден, мына жерге дейін бізде бір оқып шығайық. Символ. Yani he created a system in which each syllable had a specific character. Onun create дегенде создайте, да? Создать еткен системасында, яғни ол жасаған система бойынша әр бір, яғни in which each syllable, әр бір syllable дегеніміз буын, иә, әр бір буынның өзінің специфический, яғни арнайы өзінің несі бар, характер, мінездемесі бар дейді, иә. Written так, written symbol дейді.
Так, бізде сонда each мен мына жерде түсіп қалған сөз word ба, syllable ма, letter ма? Әрине, syllable, я? Буын деген сөз. Міне. Each syllable. Міне, мына сөзді біз мына жаққа кеп қойдық. Жақсы, әрі қарай. 4-ші сұрақ. What does the Cherokee Nation think of Sequoia's alphabet? Хорошо. What think? Не ойлады? Yani did benze aldarılmaydı bizde, sebebi bu bizde geçimizdir. 16'dan kere yok. Kümüş yetistik ben artikel. Sonda ne ойлады? Cherokee ұлты Sequoia'nın alfabeti туралы. Yani әлпи туралы, ол деп тапқан әлпи туралы не ойлады? Варианттарға бір көз жүгірткеніміз артықтық етпес. Варианттар мына жерде тұр. They quickly used it. Олар оған тез үйреніп кетті ме оның ұлты? Немесе they decided they didn't need an alphabet. Они решили, что им не нужен алфавит. Я, то есть оларға алфавит керек емес бізге деп шешті ме олар? Немесе they eventually used it. Они олар в конце использовали это. Оны соңында қолданды. Енді бізде кілт сөздер қайсы? Кілт сөз бізде міне nation. Текст қайтан аламыз. Кілт сөздерді белгілейміз. Cherokee nation керек бізге. Think, яғни пікір керек олардың алфавит туралы. Бірінші біз мағына мына жерге дейін келгенімізде nation туралы, нацияның пікірі туралы оқыған жоқпын мен өзім. Егер байқаған болсаңыздар, өздеріңіз әрі қарай кеттік. Міне nation деген сөз тұр. Осы жерде бір нәрсе айта кетейінші оқушылар. Жалпы әр тест істеген кезде, осы разбор жасаған кезде, жалпы текстпен жұмыс істеген кезде менің дедім. Кәбір минут. Мысалы. Так, жалғастыра кешіңіздер. Міне мына жерде тұр иә. Так, жақсы, кстати, не деп отырмын? Жалпы текстерді байқайтыным. Былай бірінші сұрақтың жауабы мына облыста болса, екінші сұрақтың жауабы мына облыста, үшіншісі мына жерде. Жалпы бізде жауапты басында бір, соңынан бір, ортасынан бір үйретқан жоқ, иә, байқайсыздар ма? Мысалы төбеден былай қарай жылжып түсіп жатырмыз жауаптар, әрі қарай осылай әр жерден бір шығып жатыр, шығып жатыр, шығып жатыр. Яғни сіздер де осы бір заңдылықты сезінгендеріңіз жөн болады. Себебі бір 5-ші сұрақты, 6-шы сұрақты оқып жатқан кездерде сіз текстті басынан дұрыс жауапты іздеу не вариант деп ойлаймын. Себебі ондай крайно берілмесе, а так ол жерде жаңағы скорее всего соң жағындағы вопростар соң жағында дұрыс келіп жатады. Яғни былай шетінен істеген кезде оның түсшері осылай істеп келіп тоқтаған жерінен әрі қарай оқып кете бересіз. Мысалы біз қазір міне төртке келдік, төртте мына жерден бастап оқып жатырмыз, дұрыс па? Примерно осы арадан бастап. Міне иә, кеттік, қайтадан ораламыз текстқа. Тестті мына жерде қараңыздар. Секвояның алфавиті міне nation туралы, ұлт туралы тұр. Мына жерден басталады сөйлем, мына жерден аяқталады. Енді оқимыз мана. Sequoia's alphabet was quickly adopted by the Cherokee Nation and was made their official language in 1825. Яғни, Sequoia алфавиті quickly деп отыр, яғни жылдам, тез adopt. Что такое адаптация, я? Яғни адаптация, яғни үйренілді, үйренді. Sequoia алфавиті жылдам үйренілді. Не арқылы? By деген яғни. Кім арқылы деп отыр? Соны айтып отыр. Cherokee ұлты арқылы жылдам үйреніп кетті. Және бұл made their official language, және оны олар өздерінің официальная тілі етіп алды 1825-тен дейді. Өте жақсы, бізде дұрыс жауапты таптық, 100% сенімдіміз деп ойлаймын, иә. Так, жақсы. Ондай жауап бар мен бізде. А, міне, quickly used it, яғни quickly adapted дегеніміз бар мына жақта. Яғни adapted бізде бұл жаңағы адаптация үйренілген, ал мына жерде қолданылды, тез қолданып кетті дейді. Яғни екеуі сәйкес мағынада, сондықтан да А вариантымыз бізде дұрыс жауап деп белгілей аламыз. Төртте А дұрыс. Кеттік әрі қарай. What was the Cherokee phoenix? Бұл Cherokee phoenix не болды, не нәрсе болды деп отыр, иә.
A. Cherokee Celebration, B. Cherokee God, C. Cherokee Newspaper. Так, бу бизге чөтө жаңа информациялар чыгып атыр, басынан келген жерден ары оқып көрейік. Cherokee, не еді бізде? Phoenix па? Осы кілт сөз. Phoenix Cherokee-ді іздейміз мына жақтан. Бағанама жерден оқыған ек, ары қарай шығамыз, оқимыз. Так, бұлай көз жүгірткен кезде, міне, мына жерде тұр, келесі сөйлемді, сонда біз мына жақтан белгілеп аламыз бұл сөйлемді. Мен қазір қалай істеп отырмын, сіздер тестті дәл солай жұмыс істеңіздер, иә? Кілт сөз тапқаннан кейін міндетті түрде кілт сөздің астын сызыңыздар, сөйлемнің басын бір белгілеңіздер, сосын барып соңғы жағын бір белгілеңіздер, сосын барып әрі қарай оқисыздар. Кешіңіздер, кеттік. From 1828 to 1834, the language was used in the Cherokee Phoenix, the official newspaper. Так, мына жерде қателік еткен ау деймін. Бұл жерде ол болмау керек, басқа сөз болу керек. Кешіңіздер. The Cherokee Nation деді. Of болу керек, мына жерде of the Cherokee Nation. Яғни аудармасы 1828 пен 1834 жылдар аралығында жаңағы Cherokee тілі, Cherokee Phoenix деген жаңағы официальный газетада қолданылды дейді. Ол газета Cherokee ұлтының газетасы. Сол жерде қолданылды дейді. Яғни не екен ол? Газета. Сонда бізде онда бізде тұр жауап. Біз білгейміз не деп? Newspaper A деп білгейміз, е? Жақсы, әрі қарай. 6-шы сұрақ. What word best describes Sequoia, sorry. Аудармасы. What word дегіміз? Қай сөз? Қандай сөз? Best describes. Яғни ең қатты, ең күшті, ең жақсы сипаттайды дейді. Sequoia-ны. Jealous. Яғни қызғаншақ. Careful, ambitious. Яғни jealous қызғаншақ па, careful деген жаңағы мұқият, абай бол, иә? Мұқият па, ambitious, амбициозный ма? Амбиция ма кешіңіз? Енді бұл жерде енді текст оқыдық, логично амбиция болады, иә? Си болады, ambitious. Амбициозный болады. Так, бізде қажет екен кешіңіздер. Ол Sequoia қандай болды? Амбициозный болды, си болды, иә? Логично басқалар келмейді. Where is the Great Pyramid not located? Okay. Яғни Great дегеніміз ұлы пирамида not located. Located орналасқан, not located орналаспаған. Ой, қайда? Сонда сұрақты біз қалай түсіндік? Великая пирамида где не расположена? То есть, ол пирамида, ал пирамида қай жерде орналаспаған? Деген, деп аударамыз, так, жетіні. Бізде міне текст жоғарыда тұр. Not located, имеем в виду. Бізде варианттарда Northern Egypt, яғни солтүстік Египет, Гиза, және де оңтүстік Египет деген нелер тұр, варианттар тұр. Міне оқимыз сізге. Great Pyramid at Giza is one of the world's famous amazing landmarks. Яғни Гизада бар екен. Бұл бізде атпадайды. А, әрі қарай. Rising high above the Sahara desert in the Giza region of northern Egypt. Міне жерде тағы бір мұқият болайық. Міне. Rising high above the Sahara desert in the Giza region of northern Egypt. The Great Pyramid stands some 450 feet. Так, жақсы, мына жерге дейін жеткілікті бізде. Сонда пирамидалар бізде Гизада және жаңа айтқан. Қашан еді кешіңіздер? Northern Egypt, яғни солтүстік Египетте бар. Сонда бізде оңтүстік Египет деген вариантымыз дұрыс жауап болады, себебі ол жерде бар деп бізде айтылмаған. Easy, иә? Жақсы, C дұрыс жауап бұл жерде. Кеттік әрі қарай. 8-ші сұрақ. How many stone blocks does the pyramid contain? How many дегеніміз қалай тарылып, бізде қанша, иә?
stone blocks. Stone dediğimiz tas, blok ol, bloklar ya. Tas blokları, kanşa tas blokları. Does the pyramid contain? Contain ol sustain. Does aldırmaz, aldırmaz piramit, piramida. Sustain, yani turada. Yeni aransır. Suraktın, jalpı, suralatkan, aldırlatkan ersiye, suralatkan ersiyeni bulay odarımız. Jalpı piramida, kanşa altı, kanşa tas bloklardan turada. Дәл осы аударамыз. Мына оқушылар сіздерге тағы бір ескертетін нәрсе. Текст кезінде мына разбор аударатқан кезде сіздер сөз бе сөз аударасыздар, иә? Жоқ, олай аудармаңыздар. Бүйтіп аударманы шығара алмайсыздар сіздер. Түсінбейсіздер. Сіздер дұрыс әр сөздің аудармасын білуіңіз керексіздер, бірақ оны жалпы аудармасын әрқайсысын білгеннен кейін ойға салып қазақша версиясын шығаруыңыз керексіздер сұрақтың өздеріңіз. Ойлана отырып. Кейбір оқушылар байқаймын отырады өстіп. Аударыңыз десем, әрқайсын жеке-жеке аударып қойды болды. Тұрады. Жоқ, сіз әрқайсында оқып болғаннан кейін, жалпы оқып болғаннан кейін әрқайсын аударасын білесіз, иә? Біліп алдыңыз немесе. Ағайдан сұрап. Енді не істейсіз? Енді сіз жалпы сұрақ не сұрап отыр, сол нәрсені түсініп алуыңыз керексіз. Қазақша баламада. Себебі бізде бастауыш, баяндауыш, толықтауыш олардың ағылшын тілінің структурасын бірдей жүре бермейді. O жақта тұрған бастаушымыз, олардың бастауыштары бізде соңына ортаға түсіп қалуы мүмкін дұрыс па? То есть баяндаушының орнында келуі мүмкін. O жақтың баяндаушылары бізде бастаушының рөлінде келуі мүмкін деген сияқты. Сондықтан да ол нәрсені сөздердің отырыс орын тәртібін өздеріңіз дұрыс ұғып алыңыздар міндетті түрде. Так, енді біз варианттарға қарайық. 2560 stone блоктан құралған ба? 4500 stone блок па? Немесе more than 2 million. 2 миллионнан көбірек stone блоктан құралған ба? Яғни тас блоктарынан құралған ба? Енді бізде кілт сөз қандай? Кілт сөз бізде stone block, stone blocks, иә, тас блоктары. Біз барын арыға дейін оқыдық, әрі қарай. Так, объем туралы айтып жатыр. Cleaned, cleaned, squared. Мен қазір мына жерде таныс сөздер шықты сұрақтарына. Контейнция, яғни состоит. Міне. The pyramid contains over 2 million stone blocks. Все. Бір шалып табылды. Яғни 2 миллионнан астам. Over деген жаңа more деген сияқты ғой. Астам. Тас блоктар қолданылды. Сонда бізде дұрыс жауап не болады? Си болып тұрша. Әр қарай 9. Тозы түсіп қалады сөзді табу керекпіз. Most of the blocks in the pyramid weigh about tons. Яғни жаңа пирамидадағы тастардың басты бөлігі тоннадан тұрады. Қанша тоннадан? 5 тоннадан ба? 4,5 мың тоннадан тұра ма? Немесе 2 немесе 3 тоннадан тұра ма? Біз мына жерге келдік, осының ар жағында оқып көрейік. Жаңа келген жеріміз қажет. Міне қанша? Also most of the blocks weigh... Міне, осы жерде тұр. 2 or 3 tons, иә? 2 немесе 3 тонна дейді, иә? Сонда дұрыс жауап бізде B болды, әдемі. Осындай сұрақтар келе берсін. Ништа да оңай сұрақтар, иә? Құдай қалса сіздер жақсылап үйреніп алсаңыздар, барлығы оңай болды сіздерге де. Так, the pharaoh ordered the pyramid to build as қате кетіпті сөздерден. Сканер жасаған кезде қате кеткен ғой деймін. Так, кілт сөз бізде фараон, заказал, ордеред деген сөздерді іздейміз, пирамиду. Фараон деген сөзді әлі кездестірдіңіздер ма? Мен өзім әлі байқаған жоқпын. Әрі қарай оқып көрейік міне. Міне, мына жерде фарао Хуфу.
Neşegi oku kerek? Great Pyramid of Giza was ordered built by the Pharaoh Khufu as a magnificent temple. Yani bir küçük bir haram retinde kurau üçün, kurau üçün zakaz berilgen kim arqılı? Faraon Khufu arqılı. Zakaz berilgen Khufu arqılı. Tak bu bizde Pharaoh Khufu. Pharaoh Khufu bulama и және де мына жанда Wonder of the World Thump ordered the pyramid to build us. Мына жерде негізі сөздердің біразы түсіп қалған ғой деймін. Ну, аварат отпадает, Хуфу қалады, Тамп қалады. Мына жанда Wonder of the World. Әлем кереметі. Хуфу. Мына кітаптың түп нұсқасын көрмек болды ғой бізде. Әрі қарап көрейік, his face is human is created. Бізде дұрыс ең жақын келіп тұрған вариант бұл болады. Тамп, яғни храм ретінде заказ берілген фараон Хуфу. Бізде мына жаққа осылай фараон Хуфу заказал деп аламыз. Сондықтан да осы бұл вариант бізде дұрыс келеді. Әрі қарай 11. Which of the following definitions best describes the meaning of мәже бір екі әріптеп сұқалыпты complete что-то там in the passage. Complete, наверное. Yani сұрақ келесілердің қайсысы definition определение келесі определениелердің қайсысы более жақсы описывать етеді, ең жақсы описывать етеді дейді, ең жақсы сипаттайды мағынасын, мына текстің мағынасын. Materials деген сөз жалпы бұған описывать ете ма тексті. Pyramids, пирамида деген ба? Group or set деген описывать ете ма? Қалай ойлайсыздар? Ол үшін сіздер мынау тексті текстің негізгі бөлімі оқып шығуыңыз керек сіздер. 60-70% 60-70% оқып шығуыңыз керек сіздер. Қарап сол кезде сіздер не туралы көбірек айтылатындығын білесіздер. Біз негізі осы кезге дейін бар бізде информация бойынша қарасақ, ол қай жерде орналасқан, жалпы пирамидалар туралы, ол қай жерде орналасқан, және де ауқымы қандай олардың, ол жерге қандай материалдар қолданылды, және кім бұйрық арқылы салынды, қандай мақсатта салынды деген сияқты нәрселер бар бізде. Сонда бізде негізі би деп аламыз, сонда иә дұрыс жауапты. Кеттік әрі қарай. Бұл бір осымен бітті. Так, бізде келесі текстіміз Abigail Adams деген текст. Abigail Adams туралы 70-ші жылы туған, ақыр 4-ші жылы туған. Жақсы, кім екен сұрақтарды мына жақтан бастап көрейік. Abigail Adams was not. Яғни Abigail Adams was болды, not болса, значит, болмады. A first lady. First lady болмады. Mother of president. Президенттің мамасы болмады. A member of Congress. Конгресстің мүшесі болмады. Давайте көрейік. Abigail Adams was born both of them wife. Қараңыз. Adams was both дейді. Екеуі де болды ол. Wife, mother. Мәжде тағы бір сөз дұрыс түспей қатты. Mother of the American president. Яғни америкалық президенттің мамасы болды. And мына жерде and wife деген сөз болу керек мәжде. Ой, кешіріңіздер. Both wife and wife. Әйел тұр уже кешіріңіздер. Әйелі. Мына жерде and деген сөз болу керек шығар. Әнді қойып көрейікші кешіріңіздер. Wife and mother of two. Аха, иә. Яғни екі президенттің жаңағы мамасы және де анасы болды дейді. Және әрі қарай қажет келдік. She married John Adams, the second president of the USA, on the October, and John and Abigail had...
children together. Оның күйеуі екінші президент және оның баласы сол елдің алтыншы президенті болған екен. Я мына жерде үйренген түсінген нәрсеміз бізде сонда бізде mother of president болды. First lady болған шығар, скорее всего first lady деген жаңағы президенттің әйелін айтпай ма? November wife and marriage. First lady. Böyle. First lady woman. Sonunda o kongresin üyesi olmadı. Dur şu an bizde. See what. 13. What happened first? What happened deyimiz. Şu случилось. Не болды ya. Не орын алды. Не жағдай орын алды. Немесе не болды. Не болды. First deyim birinci. Birinci не болды. Бірінші болған бізде A вариант қарап көрейік. John Quincy Adams would later become the sixth president of the United States. Алтыншы президент болды жаңағы John Adams. Осы бірінші болды ма осы жағдай, немесе B she married John Adams. Ол John Adams-қа тұрмысқа шықты ма, осы бірінші болды ма, немесе John and Abigail Adams had six children. Олардың 6 баласы болды ма? Енді бұл жерде логично алатын болсақ, баласы 60 президент болғанда ол бірінші, мына ситуацияда бірінші бола алмайды, иә? Және де 6 баласы болды дегенде мынадан бірінші бола алмайды. Сонда бірінші болып не істеді? Тұрмысқа шығады, жаңағы үйленеді John Adams пен жаңағы Abigail Adams бірінші үйленді. Осы B вариант бірінші болады. Одан кейін олардың 6 баласы болады. Одан кейін оның баласы президент болады шығаның. Сонда бізде бір жауап B болады, иә? Осы бірінші болған. Енді ол жерде мына жерден тексттен іздеудің керегі жоқ, ол логичный нәрсе. Кеттік ары қарай. 14. When was Abigail Adams born? Яғни when was born деген сөз қашан туылды деген сөз. Яғни Abigail Adams қашан туылды деп жатыр. Туылған жылын айтамыз. Біз жай ғана болды. Abigail Adams was born in November 1944 жылы туылған. Ол міне дұрыс жауап C. Easy. Кеттік ары қарай. 15-ші сұрақ. The сөз ары қарай. Enjoyed life at newly built White House. The first lady ma, the Thomas Jefferson ma, the second lady ma, enjoyed life at newly built White House. Yani, mene, osu tıkıt sözleri, osu sözleri bizim arasında tek sensiyemiz gerek biz. White House degen siyahtı sözler. Abigail Adams is also known as the first lady to live in the White House, which became the official residence of the presidential family after a nation's capital was relocated to Washington D.C. Yeah, in 1080. Яғни осы жерде құрылған White House-та бірінші өмір сүрі тұрған бірінші әйел дейді, иә, Abigail Adams. Біз жалпы сұрақ қандай еді, бізде қайтадан оралайық. The first lady enjoyed life at newly built. Я, жаңадан құрылған White House-та рахаттанып өмір сүрген былайша айтқан кезде ол first lady. A бола тұр жауап бізде. Жақсы. Барлық түсінікті болды, иә, балалар? Сұрақтарыңыз болса, осы бүгінгі текст разборына байланысты сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде жазып алыңыздар. Ертең сабақта разбор жасаймыз ол нәрсе бойынша. Сұрақтарыңызға қараймыз. Сау болыңыздар.